Казахстан жолы, бірлік, патриотизм, реформалар. Санаулы уақыттар бұрын Астанада да дәл осындай атаумен халықаралық конференция өтті. Еліміздің парламент мәжілісі ұйымдастырған шараға Ресей, Беларусь, Қырғызстан, Ауғанстан, Тәжікстан және Түркіменстан парламентшілері қатысты. Жиын Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орайластырылған. Сәйкесінше депутаттар еліміздің бірлік пен келісімді нығайту жолындағы бастамаларын талқылады. Конференцияның күн тәртібінде қаралған негізгі мәселелер үшеу, алғашқысы Қазақстанның ішкі саясаты. Әсіресе шетелдік парламентшілердің еліміздегі экономикалық реформаларға, олардың нәтижелеріне деген қызығушылық ерекше. Мәселен, егемендік жылдары Қазақстанға тартылған инвестициялар көлемі 200 миллиард долларды бүтіндеген, ал кедейшілік деңгейі 20 есе азайған. Конференцияға қатысушылары бұл президент Нұрсұлтан Назарбаевтың әуелі экономика, кейін саясат деген қағидасының дұрыстығының дәлелі деген пайымда. Қырғызстан мен қазақ елінің байланысы ежелден берік, тіліміз ұқсайды, дініміз бір, мәдениетіміз жақын. Сондықтан Қазақстанның қарқынды дамуы бізді тек қуантады. Сіздердің елдеріңіздегі реформаларды мұқият бақылап отырамыз, әрі үлгі аламыз. Екінші бағыт ел ішіндегі бірлік. Бұл ретте Беларус Республикасы ұлттық жиналысы өкілдер палатасы төрағасының пікірі өзгеше болды. Владимир Андрейченко Қазақстанның дәл осындай қарқынмен дамуы бірінші кезекте экономикалық реформалардан емес. Керісінше елімізде тұрып жатқан барлық этника өкілдерінің ортақ мүддеге бағытталған ерік-жігерінің жемісі деген пікірде. Қазақстан экономикасы өте қарқынды дамып келе жатқан ел. Бұған елдегі экономикалық реформалардан өзге ішкі тұрақтылық пен тыныштық себеп. Қазақстан халқы ассамблеясы бұл тұрғыда өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқарып келе жатыр. Елдегі ұлтаралық, дінаралық және мәдениетаралық байланысты нығайтуға аталған институт үлкен үлес қосуда. Әрине, конференция қатысушыларының назарынан Қазақстанның көп векторлы сыртқы саясаты да тыс қалған жоқ. Парламентшілер еліміздің халықаралық аренада бітімгер ретінде беделінің өсіп келе жатқанын тілге тиек етті. Әсіресе Украинадағы, Сириядағы шиеленістерді шешуде біздің елдің арағайындық етуін депутаттар жоғары бағалады. Айта кетейік, конференция соңында қорытынды құжатқа қол қойылды. Ол парламентаралық диалогты нығайтуды көздейді. Бауыржан Бақытбекұлы, Жасұлан Шәкенов, хабар, Астана.